Kazakhstan TV aşık alan haberi bastalğandan ayağına din baylanıs telefonu iki ağırıt körsetildi. Önemi baykaymın, sırak koymasın degende jalt etedi de jok boladı. Elgi daus beretin konkurslarda sol telefon nömerleri bitkenşe duradı. Muna onun qasında memlekettik problema oy, önemi şıxarıp koymayma. Zvandaytın nömerin jazıp alıp em, arı zvandap beri zvandap ala almadım. WhatsApp'ın nömerin kütüp em, akırı qayta şıkpadı. Al айтқым келген нәрсеге көшейін. Студиядағы ішкі істер саласының өкілдері көбіне кінәні жүргізушілерге артады. Қосылуға болады, бірақ тегі солай емес. Қазақстанда жол нашар емес, жол жоқ. Al Алматыда тұрғаныма 25 жыл болды. Демек, 25 жыл Шығыс Қазақстан облысына жылда барып тұрамын. Жылда жолдан зардап шегемін. Нұрділді жолдағы белгілер туралы айтып қалды. Қазақстанда мен білетін нормальный жап-жасыл тақтаға жазылған көрсеткіштер, белгілер Алматы мен Қапшағайдың арасында ғана, яғни Алматы мен Ақсуаттың арасындағы жолда ғана. Қапшағайдан әрі ел жоқ па білмеймін. 1000 шақырым қашықтықты жүріп өткенде бұдан басқа есі дұрыс көрсеткіш жоқ. Қай жерде келе жатқаныңды ұқпайсың. Қазақстанның кез келген саласы өзіне шаң жуытпай, халық қаудары солымен айналысқалы 30 жыл болды. Егер ашық алаңға тақырып керек болса, осыны үшке бөліп, үш хабар қылып жасасын. Кеңес үкіметі кезіндегі көрсеткіш тақталар жазуын күнжеген күйі әлі тұр. Бұрынғысы мен бүгінгісі қатар келетін тақталарда километражы әртүрлі. Қайсысына сенеріңді білмейсің. Шетелдерде мұндай көрсеткіш тақталар әрекеткенде әрбір 5 километр сайын, әйтпесе одан да жақын аралықта жиі тұрады. Осы 30 ел 50 ел деп өтірік көт көргенді және халық аудара салғанды қашан қоямыз? Одан да осы жолмен жол бойындағы белгілер және көрсеткіш тақталарды шетелге сай қоймайсыңдар ма үкімет? Еркін Шүкіман Facebook-тегі парақшасынан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.